Қайырлы күн достар, менің каналыма қош келдіңіздер. Бүгін сіздермен өте оңай жасалатын бананды кекстің рецептісімен бөліскім келіп отыр. Іші жұмсақ, өте дәмді және тез жасалады. Жұмыртқа, қант және ванилинді бір келкі болғанша миксермен араластырамыз. Жұмсақ сары майды қосып, тағы да жақсылап араластырып аламыз. Бананды шанышқымен майдалап, массамызға қосамыз. ұн және қопсытқышты елекпен елеп массамызға елейміз. Барлығын бір келкі болғанша жақсылап араластырамыз. Грек жаңғағын қосып, тағы да араластырамыз. Кекстерді осындай капсулаларда дайындайтын боламын. Капсуланы 3-4-тен артық көп салуға болмайды, себебі кекстер өте жақсы көтеріледі. Алдын ала 180 градуста қызып тұрған пеште 25-30 минуттай пісіріп аламыз. Кекстердің піскендігінің таяқшаның құрғақ шығуымен білеміз. Кексіміз осымен дайын болды. Өте оңай жасалады және дәмді болып шығады. Кексті қалағанынша әсемдесеңіз немесе осылай да жеуге болады. Жасап көрулеріңізге кеңес беремін. Менің каналыма жазылып, лайк және комментарий қалдыра кетіңіздер. Сіздермен болған баршын келесі видеоларда жүздескенше.